Оралда құсбегілер арасында республикалық қансонар 2018 турнирі өтті. Еліміздің 10 өңірінен жиналған құсбегілер 2 күн бойы қырандарының қырағылығын сынады. Атадан мирас болған ұлттық өнерді тамашалауға көрші елдерден де әдейі келгендер болды. Көрген жанның делебесін қоздырып, рухын көтеретін саятшылық өнер жайында тілшіміз Назерке Тоғжан әңгімелейді. Шыңылтыр аязға қарамастан қырандарын көкке қалықтатқан құсбегілердің өнерін тамашалауға жайық жұрты көп жиналды. Сайыстың бірінші күні саятшылар ат үстінде бүркітті қолға шақырып, құс төресінің есімен байланысын байқатты. Енді қызық қой, кейде балаңды айтқан тыңдамай қояды ғой. Сол сияқты болды. Сен қас қабағыңа қарайды, жағдайыңа қарайды. Сосын ең бастысы ең қарым қатынаста. Мысалға жаңа бір бүркіт бармай қалды, айналып жүр, екінші бүркіт тура барды. Өйткені ол еңбекке байланысты, әркім өзінің еңбегі жемісін жейді. Аңшылықтың қызығы қыранның шүйілгені. Жарыс ережесіне сай шыжым бауға байланған шырғаны тырнағымен илеп топ жарған бүркіт қана қоянға салынады. Бұл сайыста Бабажан Бақдәулеттің қанжығасы майланып, қолбаласы өзгелерге дес бермеді. Құстарымызды сол Орал жеріне алып келдік, дайындап баптап. Мынау құсымыз қазір жақсы ережелерді орындап жатыр, өте жоғары. Жалпы құсбегілік өнер ол әкеден балаға қалатын өнер ғой. Біз осы әкеміз ұстаған құсты, сол әкемізден үйреніп, біз әке жол қуып келе жатырмыз. Жарысқа қатысып жатқан құстардың жас ерекшеліктері әртүрлі. Қанаты енді қатайғандармен қатар талай додаларда топ жарып жүрген кәнігі қырандар да бар. Мәселе, мына менің қолымдағы құстың аты Байрақ, жасы бірде. Бұл оның ең алғашқы байқауы. Приехали из Самарской области. Құсбегілер тойын көру үшін Самара облысынан арнайы келдім. Өзім де қаршыға сұңқар баптап, кейін оны үйрек, шілге саламын. Саятшылық өнер қазақ халқының ежелден келе жатқан дәстүрі. Сондықтан мұндағы құсбегілермен тәжірибе алмасуы мен үшін маңызды. Батыста ұлттық спорттың бұл түріне қызығушылық соңғы уақыттары күрт төмендеп, құсбегілер қатары сиреді. Сондықтан қыраннан қырағылықты, тұлпардан тектілікті үйренген қазақ үшін ендігі парыз ақсүйек өнерді қайта жандандырып, кейінгі ұрпаққа аманат етіп қалдыру, дейді ұйымдастырушылар. Назерке Тоғжан, Айбек Санғалиев, Алтынбек Қабделов, Батыс Қазақстан облысынан.